Бүгінде таразда тізімде қоғамдық көліктер қатынайтын 42 бағыт болса, бірақ 6 маршрут пандемия салдарынан тоқтап қалыпты. Бұл таразға тағы 70 қоғамдық көлік келіп, 10 маршрут қосылады. Ал ауылды жерге жұмыс істеуге баратын медицина мамандарына әлеуметтік қолдау ретінде қомақты қаражат беріледі. Осы сынды басқармалардың ұсыныстары қоғамдық кеңестің кезекті отырысында тыңдалып талқыға түсті. Толығырақ алдағы сюжеттен көріңіз. Былтыр жолаушылар тасымалын жақсартуға 3 миллиард 800 мың теңге бөлінсе, биыл 5,5 миллиард теңгеге жуық қаржы қарастырылып жатыр екен. Қарасаңыз, өткен жылда аз қаражат бөлінбеген, бірнеше миллион емес миллиардты құрайды. Бірақ минус 30 градус аязға шыдамаған халыққа қажет кезде істен шыққан қоғамдық көліктердің кейпін көрдік. Ал биыл қаламаңнан қатынайтын 10 маршрут қосып, тоқтаған 6 бағыт қайтадан іске қосылады екен. Қаламаңлық бағыттар да бар. Атап айтатын болсақ, ол Құмшағал ауылына, Тараз темір жол вокзалынан, сосын Тараз қаласының Саркемер ауылына, Тараз қаласының Бесағаш ауылына, Тараз қаласының Аса ауылына, Тараз қаласының Құмжат ауылына, сол секілді Жас өркенге, Гродиковаға, Көкталға, Айшабибіге жаңа маршруттар ашу жоспарланған. Шешімнің жалпы мақсаты осы. Денсаулық сақтау саласына келер болсақ, қаймақта бүгінде 300-ге жуық дәрігер бар, дегенмен 206-сы зейнеткер. Аталған сала бойынша аймаққа 80-ге жуық маман керек. Осы мақсатта Жаңатас, Қаратау, Шумоны қалаларына барған мамандарға 8 миллион 500 мың теңге және 1 миллион 200 мың теңге қаражат әлеуметтік қолдау ретінде беріледі. Бізде облысымызда моноқалалар бар, яғни ол Қаратау қаласы, Жаңатас қаласы және Шу қаласы. Сол жерде жұмыс жасайтын бейінді жіті мамандарға, яғни әлеуметтік қолдау көрсету мақсатында аудандық маңызы бар қалаларға 8 миллион 500 мың теңге, аудандық маңызы бар кенттерге моноқалаларға 1 миллион 200 мың және қала деңгейінде бейінді мамандарға 800 мың теңге әлеуметтік қолдау көрсетуге ұсыныс жасадық. Жиын соңында Жамбыл облыстық қоғамдық кеңесінің былтырғы жылға атқарылған жұмыстары туралы есебі тыңдалып, осы жылға жоспары бекітілді. Жансая Жамбулат, Қызасыл Жан, Шымкент, Айқын Ақпарат.